Куан Казах, мне бүгін тағда Ақтиенің қарыны жарылды. Бұған дейін қазақ боксшылары әлем чемпионатынан 16 медаль алса, енді міне соның 11-сі Қайрат Ералиевтің еншісінде. 56 келі салмақ дәрежесінде әлем чемпионатының финалында өнер көрсеткен біздің Қайрат ақтық сында америкалық боксшыдан басым түсіп әлем чемпионы атанып отыр. Қайрат, жеңіс қуанышты болсын. Барша қазақ елін айтар тілегін осы сәттегі. Рахмет. Аллаһтың қалауымен чемпион болдық. Аллаға шүкір. Қазақ халқына, қазақ еліне, қазақ жұртына жанкүйер болған үшін үлкен алғысым шексіз. Барша мына мұсылмандарды, мына мұсылмандардың қасиетті мейрамы Құрбан айт мерекесімен құттықтаймын. Баршаларыңыз отбасыларына тыныштық, береке, ынтымақ берсін. Баршаларыңызға Құдай қаласа денсаулық берсін. Қазақтың спортшылары жасай берсін. Рахмет барлықтарыңызға. Қайрат, мынау енді елімізде елбасының осындай спортқа үлкен көңіл бөліп отырғанда федерация басшыларының арқасында осындай толағай табыстарға қол жеткізіп отырсың ғой. Әрине, біріншіден елбасының арқасы спортты кеңінен қолдап жатыр. Одан кейін мына федерацияның басшысы Тимур Асқарұлы Құлыбаевтың тікелей байланысының арқасында елімізде спорт қарқынды дамып келеді. Сол үлкен ағаларымызға үлкен рахмет.